Айеке, енді фильмнен мынау бізге өте қатты ықпал беріп жатқан 91, білесіз ғой, 91-ның былай негізі төркіні мынау Корейден шыққан. Корейде қазір BTS деген үлкен бір кәдімгі айдол дейді ғой, иә, айдолдар. Яғни оларға бүкіл әлем жаңағы фанат болып кеткен. Енді жалпы бұл жаңағы поп индустрия, кей-поп дейміз ғой. Соған көз қарасыңыз қалай екен, соны білейік деп. Енді шын айтқан кезде бұл өнер саласынан менің бір нем жоқ, алыстығым жоқ. Мен жалпы дәстүрлі өнерді неге? Өнер деген негізі ол халықты, ұлтты тәрбиелейтін нәрсе ғой. Осы нәрсе көрсетіп алды, бұл Кореяның да танымал болу себебі осы жерінде. Олар өздеріндегі бар нәрсені көрсете білді. BTS тобы да баяғыда 70-80 жылдардың кезінде Beatles шықты, иә? Біздің досым Хасан шықты деген сияқты. Осыған альтернатива шығу керек, бұл халықты дұрыс жолда тәрбиелеуге мүмкіндік беретіндей. Beatlesқа жаңағы досым Хасан шықты, ол қазаққа үлкен бір өзгеріс әкелді. Ал енді әрине 91 тобы ғой, жаңа сіздің айтып отырғаныңыз. Бұл 91 тобы жағымсыз жақтарымен келді. Неге? Біз қазақ енді тәрбиеге, салтқа, дәстүрге қайшы болмайтын нәрселерді қалаймыз ғой. Соған байланысты әрине олардың шаш бояуы, немесе жаңағы тағы да басқа жағымсыз нәрселері әрине біздің ұлттық нәрселерімізге қарсы болғаннан кейін, кері болғаннан кейін біз оны жақтыра қоймадық, ұнатпаймыз да. Бірақ енді өнерге немесе талғамға шектеу жоқ қой. Соған байланысты болса, мысалы әрине жігіттердің құлағына сырға тағатыны бар бұл Кореяда. Бұлар енді дінде қарсылығы болмағаннан кейін олар ондай нәрсеге көңіл бөлмейді ғой. Мысалы басқа бір дінге өтесің ба, немесе үстіңе киімсіз жүресің ба? Жоқ. Біздегі көп нәрсе бұл діндегі тиымдар да, діндегі тиымдар әрине біздің салт дәстүрдегі де тиымдар. Сол үшін де біз кейбір нәрселерін жақтырмаймыз. Бірақ шын айтқан кезде бұл топ, бұл мемлекетке үлкен қаражат кіргізіп отырған топта. Өйткені себебі оны тыңдайтын адамдар бар, оны еліктейтін адамдар бар. Осындай жағдайларда олар үшін ол тиімді, біз үшін бәлкім ол тиімсіз шығар. Түсінікті, негізі Корей елінде жүріп, неге куә болдым өз басым? Адамдардың уақыттары жоқ. Қазақстан жастары немесе адамдарын салыстыратын болсақ, негізі бізде уақыт көп. Бұның тиімді, тиімсіз жақтарын бір ара жігін ажыратып берсек, негізі осындай өмір салтына біз талпынуымыз керек па, жоқ па дейсіз ғой? Енді бұның әр нәрсенің екі жағы бар ғой, ақ қарасы деген сияқты. Жылдамдық әрине бұл адамдардың миының жұмыс істеуіне әкеледі бірінші. Мидың жұмыс істеуі бұл адам жасының ұзартуы, денсаулығын жақсы болуына, қозғалыс дегенде бұл денсаулықтың кепілі. Қазір неге Қазақстанда ауру көп? Аурудың басым көпшілігі қозғалыстың аздығында. Біз енді ішеміз, жейміз, отырамыз деген сияқты да. Егер жүріп тұрысымыз физикалық көп болатын болса, бізде ауру да көбеймес еді. Енді әрине халықтың бостығы, сөз бар өзі, ақпаған су сасиды, ойламаған ми сасиды дейді. Ақпаған судың сасығанын біз көрдік. Ойламаған мидың сасуы деген не? Адамдар мысалы, бұл жақтағылардың жаңа жүгіріп жүрсің ғой, уақыты жоқ. Көрдіңіз, бір нәрсеге өткен себебі олардың ойланды, ой, ана жерге барсам, анаған көрсем, мынаны алсам, мынаған жетсем дегенде, бұл артынан сондай нәрсеге жетіп, қаражат табудың көзі де көбірек ойлану. Сол ойлаған ойының нәтижесіне жету да мүмкіндік бар. Осы нәрсе жаңағы адамның өзінің ойлаған мақсатына жетіп, көрем деген істерін, армандарын іске асырудың бір мүмкіндігі. Ал біздің Қазақстандағы бір нәрсе, біз Фейсбуктың бетін көресіз, Корей Фейсбуктың қараңызшы, біреудің сөзі болатқан мүлде жоқ. Мына газеттерде бәлкім мемлекеттің саясатына керек нәрсені ғана жазатын шығар. Жалпы халық үшін, ұлт үшін, өндіріс үшін керек бір нәрселер жазады, бірақ біреудің жеке басына жұмысы жоқ. Ол үйленіп жатыр ма, ол айырылысып жатыр ма, ол жалаңаш жүр ма, ешкім жұмысы жоқ. Шындығында одан не пайда? Ал біз өзіміз үшін емес, біреу үшін өмір сүреміз. Неге? Ойбай, мына киімді киіп алайық, ертең киім жоқ деп айтады. Ойбай, мынаны былай жүрейік деп. Бірақ біз ұмытып кетеміз де өзіміз үшін емес, өзге біреу үшін өмір сүретінбіз. Біздің негізі үлкен індет деп айтуға болады. Осы
біздің қазақта. Иә, адам енді әрине қоғаммен, ортамен санасу керек, бірақ сондай деңгейде емес. Өйткені себебі ешкім сен бола алмайды ғой. Мысалы, менің ойлап жатқан нәрсем сіз ойлай аласыз, ойлай алмайсыз. Мен істейін деп жатқан нәрсені білмейсіз ғой. Сол сияқты нәрсе де. Сондықтан адамдар жалпы, мынауың дұрыс, мынауың қате деп бір-екі нәрсені айтуына болар бәлкім. Бірақ анау оқ қапты, мынау оқ қапты, үйтсе қайтеді, бүйтсе қайтеді деген нәрсені жоғалту керек. Сонда айтайын дегенім, біздің жаңа баспа сөзіміздің бетімен әрбірден соң бұл телевидениенің бетіне де сол кетті, бәрі таңертең кешке дейін бізді қарасақ, біреудің өмірбаянын обсуждать етеміз. Біз біреудің өмірбаяны емес, біз өзімізді обсуждать етуіміз керек та. Менде не бар, не жоқ. Сен әрбірден соң біреуге сын айтуға, сен сол лайықтысың ба, мысалы, сол деңгейдесің ба өзің? Ананікі дұрыс емес деп айтатындай да. Сондықтан енді қазір біреуді сөз қылатын емес, қазір іс қылатын уақыт. Сондықтан мына уақыт жылдам, ақыр заман таянғанда уақыт жылдамдайды дейді ғой. Сондықтан бір нәрсеге жетеміз, үлгереміз десек, біз асығуымыз керек та, әр уақытта да не нәрсеге болсын, жақсылық жасауға да, басқа нәрсеге. Өйткені уақыт жетпейді, таң атады, күн батады. Сондықтан бәлкім бұлар бізге тез жүретін сияқты болып көрінер, шындығында олай емес. Олар қалыпты бұлар үшін. Шын айтқан кезде адамдарды жақтырмау өзіне керек емес нәрсе, не? Қазір құндылық неге кетті? Бұл дүниемен өлшейтін болды құндылықта. Бұрынғыдай рухани нәрсемен емес. Дүниемен өлшейтін болғаннан мынаның маған пайдасы бар ма, жоқ па? Пайдасы жоқ болса, менің уақытым жоқ деп айтады. Діннің бәрі, христиан болсын, будда болсын барлығы, Аллахтан келгендер, ішінде бәлкім өзгешелік нәрселер бар шығар, бірақ ешқандай дін, мысалы, біз білетін 4 кітап түскен дін, ешқайсысы жамандыққа тәрбиелемейді.